Білім және ғылым министрлігі бірінші жарты жылдықтың соңына дейін ғылымды дамыту туралы салалық бағдарламаның жобасын үкіметке ұсынады. Бұл туралы министрліктің ғылым комитеті төрағасының орынбасары Ербол Сүлейменов хабарлады. Бұл бағдарламаны түзуге қоғамдық қорларда атсалысуда. Белді кәсіпкерлер мен ғалымдар мүше Аспандау қоры отандық ғылымды дамытуға қатысты өз ұсыныстарын жазып министрлікке тапсырды. Ғылым комитеті өз кезегінде жаңа құжатты жасауда арыз талаптарды қаперге алатындығын жеткізді. Жиында отандық ғылымның қазіргі ахуалы да сөз болды. Бүгінде елде 345 ғылыми мекеме бар. Оларда 20 мыңға жуық адам жұмыс істейді. Бірақ ғарыш саласында білікті мамандар даярлау шаруасы ақсап тұр. Салада кешенді әрі жүйелі жұмыс істелу керек дегенге тоқталды. Екі ғарышкеріміз болмаса, Аубакир мырза мен Мұсабаев мырзалардан басқа ондай ғарышкерлеріміз бар деп айта алмаймыз. Тәуелсіздік алғалы бері Қазақстанда ғарыш саласында ешбір диссертация қорғалған жоқ. Бұл өте күрделі мәселе. Ғарыш саласын дамытайық дегенмен бұл мәселені қозғата алмаймыз. Бұған әрине шетел эксперттері керек, шетелдің көмегі керек. Әрине ол жастарымызды сол салаға ынталандыруымыз керек.